Астанада ұлттық экономика министрлігіне қарасты мекеменің лауазымды қызметкері қымбат көлігімен таптап кеткен қыз өлім аузында жатыр. Әсел Рымханованы кроссоверімен басып өлтіре жаздаған статистика комитетіне қарасты ақпараттық есепте орталығының бөлім басшысы болып шықты. Алапатқа кінәлі жүргізуші Болат Молдағалиевтің өзі жарақат алды деген диагнозбен ауруханада жатыр. Оның үстіне министрліктің білдей қызметкері бұрын эпилепсиямен ауырғанын айтып, ақталуға кірісті. Жұртты шошытқан апат жайлы Жәудір Оразхан толығырақ. Апат Есілдің сол жағалауындағы мына сауда орталығының алдында болған 38 жастағы Болат Молдағалиев қымбат көлігімен автотұрақтағы екі темір тұлпарды соғып, жаяу жүргіншілер жолында кетіп бара жатқан үш қызды қағады. Ұлттық экономика министрлігінің статистика агенттігіне қарасты ақпараттық есепте орталығының бөлім басшысы кейін оқиға орнынан бірнеше метрге ары жүріп барып тоқтайды. Кроссовердің сауда орталығынан алыстап кеткенін мына видеодан да көруге болады. Как нам рассказывали, получается, вот он выехал, ехал оттуда, получается. Молдағалиев қаққан үш адамның біріне еш зақым келмеген, екіншісі жеңіл жарақат алғанда, ал үшіншісі ес түссіз ауруханаға жеткізіліпті. Әсел Рымханованың сау сүйегі алмаған көлік 24 жастағы бойжеткеннің үстінен таптап өткен көрінеді. Біз ойлаймыз, сол жаңағы мынау көп қолданатын наркотикалық па, сондай бірдеме бар ма деп мен өзім ойлаймын. Айда сау адам енді көшеде алдынан өтіп бара жатқан кішкентай мысықты да күшікті де баспайсың ғой. Сол кезде тоқтап адамшылығын жасау керек қой. Бұл жерде ол басып өте шыққан ғой. Әселдің әкесі Болат Молдағалиевтің бірнеше көлікпен үш адамды соғып әрі қарай жүре бергеніне ашулы. Бүгін полицейлер Нұрлан Рымхановты жәбірленуші ретінде тергеуге шақырыпты. Айтуынша, лауазымды қызметкердің оқиға орнынан қашпақ болған ешкім ескеріп жатқан жоқ. Қорқатынымыз істі жауып тастай ма деп қорқамыз. Дұрыс шешім қабылдап, дұрыс та өзінің істеген ісіне қарай өзінің наказаниесін алса болды. Қазір көлік қаққан қыз аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Ол есін жиғанымен оқиғаның қалай болғанын мүлдем білмейді. Қатты қорқып қалған дейді дәрігерлер. Өте ауыр халде, бас сүйегінің жаңағындай зақымдануменен, дене жарақаттарыменен, жамбас сүйегінің сынуменен, екі бұғанақ сүйектер сынуменен, оң жағындағы бір қабырғасы, сол жағындағы төрт қабырғасы сынуменен, және де мынау көк бауырдың жарылуыменен жарақаттармен түскен жағдай. Көк бауырын алып тастадық ол қыздың. Ақ халаттылардың айтуынша, Әсел Рымханованың толық айығуы мүмкін, бірақ оған жарты жылдай уақыт керек. Науқасты әлі ауыр екі операция күтіп тұр. Ал статистика комитетіне қарасты орталықтың бөлім басшысы тергеу изоляторында отыру тиіседі. Алайда ол да жарақат алды деген диагнозбен ауруханада жатыр. Молдағалиев апат болған күні ішімдік ішпеген дейді ішкі істер департаментіндегілер. Қанын тексеріпті. Бірақ анасының айтуынша, Молдағалиев бұрын эпилепсиямен, яғни талмасы ұстап ауырған екен. Дәрігерлер оны 17 жыл бұрын диспансерлік тіркеуден алып тастаған. Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы, яғни жол ережесін өрескел бұзып, екі адамға денсаулығына зақым келтірген бабы бойынша қазіргі таңда тергеп тексеру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Анасының айтуы бойынша, ол бала кезінен диспансерлік учетта тұрған, яғни эпилепсия ауруына шалдығып. Егер Молдағалиев эпилепсиямен ауырса, оған көлік жүргізу куәлігі де берілмеу керек еді. Қазір тергеушілер 38 жастағы азаматтың денсаулығына қатысты мәліметтерді тексеруде. Полицейлер әзірге статистика комитетіне қарасты орталықтың қызметкері оқиға орнынан қашпақ болды деген деректі қарап жатқан жоқ, тек жол ережесін бұзғаны бойынша іс қозғаған. Бұл айыбы дәлелденсе, Молдағалиев 2 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін, немесе 4,5 миллион теңге айыппұлмен құтылады. Жәудір Оразхан, Саят Астанов, Алексей Ганашилин, КТК, Астанадан.